оқушылардың үйден білім алуын заңдастыру керек. Арнайы платформа жетекшілері осындай бастама көтерді. Пандемия басталғалы елде 3 миллион оқушы қашықтан оқыды. Олардың заманға лайық білім алуына онлайн мектеп платформасы негіз болған. Әсіресе ең шалғай ауылдардағы оқушылар елдегі үздік педагогикалық тәжірибе негізінде тәлім алды. Жобаны әзірлеген мамандар 550 мың интерактивті жаттығу жасап шыққан. Әр сабақ оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыруға арналған. Оқушылы басталғалы веб-сайтқа күніне 2 миллион оқушы кірген екен. Бұл туралы пандемия сабақтарына арналған конференцияда айтылды. Платформа «Бірге оқы» онлайн мектебінің негізін қалады. Онда білікті мұғалімдер барлық әріптесіне қолдау көрсетіп, тегін дәрістер оқыған. Басқа дамыған елдерде және алысқа бармай қояқ, қасымыздағы Ресей мемлекетінде үйде оқу заңдастырылған. Бізге осыны заңдастыру керек, мемлекет осыны жасайтын болса, онда біз сияқты платформаларға кәдімгі заңды түрде үйде оқытуға мүмкіндік бере аламыз.